Қайырлы таң, киносүйер көрермен. Өткен аптадан бастап отандық биографиялық драма әміре көрерменге жол тартты. Қазақтың маңдайына біткен атақты тенор туралы киноны көп шықтым. Шынын айту керек, авторлар бұл туындыға бірнеше жанрды сыйдыруға тырысты. Драма, лирика, экшн, тағысын тағы. Бірақ әмірені сомдаған Санжар Мәди мен Мұстафа Шоқайдың рөлінде ойнаған Еркебұлан Дайыров киноға бөлек жанр әкелгенде, әрине өз ұлтымыздан шыққан кесек тұлғаларымыздың сол кездегі болмысын көрсетуге барынша күш салды және ол фильмде анық көрінді. Тіпті Санжар Мәдидің өзі осы образы үшін ән айтып, домбырада ойнауға Нұржан Тәжікенов сынды кәсіби музыканттармен бірлесе дайындалғанын айтты. Қысқа қайырғанда актерлердің өз рөлдерін сомдауы жоғары деңгейде. Менің саған жақсы шағалым бар. Бұл менің қолымнан келе ме екен? Қолымнан келеді. Әлемде қазақтың әнін тыңдату керек. О, дала әншісі келіпті ғой. Бұл Антон Лебедев. Мол жол серігіңіз болады. Сізге бәрін көрсетеді. Қайда оқыдыңыз? Арнайы білім алмағам. Фильмнен тағы бір ұнағаны актерлердің киінуі. Сол заманға сай. Киноның орта тұсынан көріп қалсаң, бейне бір Шерлок Холмс заманына енгендей боласың. Бұл жолы костюмерлер біраз еңбектеніпті. Бұл Монпарнас. Ең танымал көнер адамдар осында тұрады. Әміре, жолдас Леонид Собиновпен таныстыруға рұқсат етіңіз. Кеңес одағының халық әртісі. Фильмдегі музыкалық қойылымдар да сапалы түсірілген. Әміре, яғни Санжар Мәди, Париж сахнасына шығып, әуелете ән салғанда тұла бойын шымырлап, рахаттана тыңдайсың. Бір әттеген айы фильм аяқталмай қалғандай көрінді маған. Соңында Әміренің өз еліне, өз ауылына оралып, халқының қошеметіне бөленген сәтін көрсету керек пе? Сценаристер бар күшін фильмнің басына ғана жұмсап, соңына келгенде идеялары сарқылғандай көрінді. Ал режиссура мен монтаж жоғары деңгейде. Сіз Мұстафа Шоқайсыз ба? Әміре Қашаубаев. Сенің әнің мені туған жермен қайта қауыштырғандай болды. Не естіп отырсыңдар? Құстарды. Суды, жерді. Осының бәрі музыка. Егер де фильмді көріп үлгермеген болсаңыздар, кинотеатрға асығыңыздар. Бір құпиямен бөлісейін, бұл туындыны тек бүгін ғана кейбір кинотеатрлардан 50% жеңілдікпен көре аласыз. Менде бүгінге осы. Кино әлеміне бізбен саяхаттаңыздар. Сау болыңыздар.